қайырымды қадірлі әрі ізгі іс қасиетті Рамазан айында Алматы орталық мешітінде жетім көрсең жебей жүр шарасы өтті. Қайырымдылық жобасы аясында мүмкіндігі шектеулі балалары бар көмекке мұқтаж отбасыларға және ата-анасының қарауынсыз қалған жетім балаларға азық-түлік себеттері таратылды. Мешіт қызметкерлері мен еріктілер 500 себетті бүгін әр жанның үйіне дейін жеткізіп берді. Біз бұрын осылай шаралар өткізген кезде отбасыларды осында жинап тұрып барлығын бір жерден үлестіретінбіз. Карантиндік шектеулер бар, санитарлық талаптар бар. Көпбалалы отбасылардың жетім жесірлердің тізімдері бойынша үйлеріне, құдай қаласа, осы Рамазандағы сыйлықты жеткізетін боламыз.